Ұлытау өңіріндегі барлық су нысандары цифрлық даму төлқұжаттарын алады. Бұл су қорларын бақылауға және оларды ауыл шаруашылығында ұтымды пайдалануға мүмкіндік береді. Астанада өткен брифингте облыс әкімі Берік Әбдіғалиұлы жаңа өңірдің даму жоспарымен бөлісті. Су нысандарын цифрландыру және оларды паспорттау Ұлытау өңірін дамытудағы басты бағыттардың бірі. Негізгі жұмыстарға 53 миллион теңгеге жуық қаржы бөлінді. Құжаттар барлық көлдердің, өзендердің, тоғандардың және су қоймаларының су көлемі мен нақты шекараларын көрсетеді. Бұл арқылы тіршілік нәрін ұтымды пайдалануға болады. Аймақ басшысы Жезқазған мен Сәтбаев қалаларында ауыз су тапшылығы байқалатынын ашық айтты. Су ресурстары министрлігімен бірге біз толық цифрландырудан басқа жаңа су қоймаларының жобаларын әзірлеуді жоспарлап отырмыз. Биыл ғана біз Жаңарқа ауданындағы Манака және Бидайық су қоймасының құрылысын аяқтадық. Сапасы жақсы, мен оны өзім тексердім. Соның арқасында суармалы егіншілікпен айналысуға мүмкіндік бар. Инвесторлар жаңа өңірдің, оның ішінде ауыл шаруашылығының мүмкіндіктеріне үлкен қызығушылық танытуда. Құны 600 миллион теңгеге жуық жобалар қолға алынбақ. Картоп, пияз және басқа да дақылдарды өсіру көзделуде. Сондай-ақ тіршілік нәрі шабындық үшін де қажет. 10 000 басқа арналған мал шаруашылығы кешені ашылады. Өңірде экологияны жақсартуда жолға қойылған. Мыс қорыту зауыты мен темір рудасын өндіретін зауыттан атмосфераға бөлінетін шығындылар азаймақ. 6 сандық сенсор орнатылып қойған. Тағы 4-еуі жақын арада қойылады. Жобаның құны шамамен 30 миллион теңгені құрайды. Қалада тыныс алу мүмкін болмайтын жерлер бар. Экологтар мен сарапшылар өздері анықтап тексереді. Биыл оны бастадық, келесі жылы мониторингті жалғастырамыз, ақпарат аламыз. Ал табиғатты қорғау департаменті мен табиғи ресурстар департаменті арқылы мыс балқыту зауытын нақты ескертіп айыппұл саламыз. Ұлытау облыс әкімінің брифингі елордалық журналистердің үлкен қызығушылығын тудырды. 2,5 сағатқа созылған кездесуде Берік Әбдіғалиұлы негізгі мәселе төңірегінде салмақты сауалдарға тұшымды жауап берді. Алдағы уақытта тағы да жүздесулер жоспарланған. Сүндет Оралбеков, Астана Таймс.